Зәулім ағаш. Күндердің бір күнінде ағаштың бір дәні жерге түседі. Дән желмен бірге алыстағы өзенге домалап барады. Дән әбден шөлдеп, өзеннен су сұрайды. Өзен оған: сен мына үлкен тасты алып тастасан, бау-бағыңды аралап, алқабыңды суарып, нәр берер едім. Жеміс-жидектерді өсіріп, мол пайдамды келтірер едім, дейді. Дән өзенге: сен маған бір тамшы су берсең, мен күш жинап, тасты итеріп, бірден саған көмектесер едім, дейді. Олардың сөзін мұқият тыңдаған өзен дәнге бір тамшы су құяды. Арада күндер өтіп, дән бір бұтаққа айналады. Тез өседі. Өсе келе ағаштың тамыры үлкен тасты итеріп жібереді. Өзен баққа бұрылып, барлық жерді суарып, жемістер жайқалып өседі. Ағаш жапырақтарын жайқалта, одан ары биіктей зәулім ағашқа айналады. Содан соң өзен мен ағаш бір-біріне алғыстарын білдіріп, мәңгі дос болады.